Достар, 10 сыныптың 3 тоқсанына арналған БЖБ номер 3 органикалық химияға кіріспе бөлімі бойынша жиынтық бағалауды талдап кетеміз. Бірінші сұраққа назар аударыңыздар. Этан және этиннің молекулалық эмпирикалық құрылымдық формулаларын жазыңыз дейді. Жақсы, мен сіздерге ең алғашқы молекулалық формуланы жазып өттім. Міне, этандікі бізде С2H6, этиндікі С2H4, көріп тұрғандарыңызда міне С2H4, және бұл этиндікі С2H2 болады. Эмпирикалық формуласы сәйкесінше мына үшеуіне сай келіп тұр. Ал енді дәл осы формуланың біз құрылымдық формуласын жазып шығуымыз керек. С2H6 біріншісін жазып өтейін. С бізде 2С, H бізде 6 болып тұр. Соны жазып өтеміз. 1, 2H, 3H, 4, 5, 6H. Мынау бізде этанның құрылымдық формуласы. Ал енді этанның құрылымдық формуласы бізде 2 байланыс түзіледі. С2, H бізде 4. Демек, мында 1, мында 2-ші, 3-ші және 4-ші. Бұл бізде этен. Ал этинда окончаниясы ин болса, демек бізде 3 байланыс болады. С2, H-тан бізде 2 болады. С, H. Міне осылай үшеуінің құрылымдық формуласы. Дәл осылай жазып алсаңыздар болады. Келесі сұраққа назар аударыңыздар. Сутегінің тығыздығы 21-ге тең. Газ тәрізді көміртегінің құрамында 85,7% көміртегі, 14,29% сутегі бар. Осы заттың нақты формуласын табыңыз. Енді бізде кез келген бір алкеннің жалпы формуласы мынандай формуламен шығарылады. Міне, біз ең алдымен молекулярлы массасын тауып өтеміз. Оның жаңағы қалыпты жағдайда бізде ол 42 грамм на моль болып тұр. Енді осы 42 грамм на моль именно қайсына сәйкес келу үшін соотношение арқылы, міне С бөлінген H соотношение 85,7-ні бөлеміз 12-ге, бұл бізде С, 14,3-ті бөлеміз 1-ге, бұл бізде H-тікі, оның соотношениесі 7-де мынандай болыпты. Егер осыны қысқартсақ, біздің соотношениеміз 1-де 2-ге тең. Демек, әрі қарай оның қандай формула екенін табу үшін жай ғана теңдеу құрастырып өтеміз. 12x плюс 2x тең 42. Осыны біз шығарамыз. X бізде 3 болды. Енді жаңа жоғарыда көрсетілген формулаға мына x 3 болса, соны қоямыз. Сонда бізде мысалы С 3, мына формулаға қойсақ, H 2 көбейтілген 3 болады. Бізде С 3, H 6. Бұл пропеннің формуласы екен. Түсінікті? Келесі сұраққа назар аударыңыздар. Гептанның бір изомерін құрастырып, халықаралық айыппақ номенклатурасы бойынша атаңыз дейді. Жалпы гептанда 9 изомерге дейін жазып шығуға болады. Соның бірі мен сіздерге 2 метил гександы жазып кеттім. Мынау
берілген формуласы. Рационалды номенклатура бойынша атау беріңіз. Рационалды біз бұны дәл осы 2 метилгександы изокептан деп атап кеткенбіз. Құрастырылып аталған изомердің құрамында қанша біріншілік, екіншілік, үшіншілік, төртіншілік көміртек атомдар бар екендігін көрсетіңіз. Демек, біздің формуламызда біріншіліктен қанша екенін, екіншілік қанша, үшіншілік қанша екенін анықтау керек. CH3 бізде 1, 2, 3 болып тұр. Демек, ол біріншіліктен 3. CH2 1, 2, 3. CH2-ден де 1, 2, 3 болып тұр. Екіншіліктен де 3. Ал төртіншіліктен бізде үшіншіліктен бізде 1 CH. Ал төртіншілік бізде 0 болады. Келесі есепке мән беріңіздер. 8,6 грамм қаныққан көмірсутекті жаққанда 12,6 грамм су түзілді. Осы көмірсутектің формуласын тауып жазыңдар. Егер оның ауа бойынша салыстырмалы тығыздығы 2,966-ға тең болса. Бұның шешуі, мен сіздерге бұның шешуін тауып түсінікті болсын деп осылайынан жазып кеткен болатынмын. Енді өзім бір шама түсіндіріп кетейін. Міне, ең алдымен біз формулаға назар аударамыз. Жану реакциясын жазып өтеміз. Жану реакциясы қалай болады? Міндетті түрде O2-ні қосатын боламыз. Міне, формула бізде берілген CN H2N плюс 2 осыған қосамыз O2. Мынау бізде белгісіз. Шығады CO2 және H2O. Осыны формула ретінде алдық. Енді көмір қышқыл газының зат мөлшерін анықтауымыз керек. Оны мына көрсетілген формуламен анықтайсыздар. Бізде 13,44 литрді бөлеміз. Қалыпты жағдайға жауап болады 0,16 моль. Енді қаныққан көмірсутектің жану реакциясының теңдеуімен реакция нәтижесінде шыққан көмір қышқыл газының зат мөлшерін ескере отырып, біз пропорция құрап кетеміз. Көрсетілген пропорция міне. Оның жауабы В тең 0,6 бөлінген N болады. В тең 0,6 бөлінген N моль. Енді осы белгісіз көмірсутектің малярлық массасын анықтаймыз. Малярлық массасын жазып кеттік. Бізде ол 43 N бөлінген 3 болады. Көмірсутек құрамындағы көміртек атомдарының санын есептейміз. Және N-ді табуымыз керек. 12N плюс 2N плюс 2 тең 43 N бөлінген 3. Яғни осы жаңағы уравненияны шығарғаннан кейін N-ді табастар. N бізде 6-ға тең болып тұр. Ал егер С 6 болса, бұл міндетті түрде гексан болады екен. Түсінікті, дәл осылай. Сөздерін жазудың қажеті жоқ, сіздер тек қана есебін жазып кетсеңіздер болды. Келесі сұрақ. Хлоретан Вюрц реакциясына түскенде қандай зат түзіледі? Химиялық реакция теңдеуін жазыңыздар. Хлоретан жазып өтейік. Алдымен С2H5 хлор плюс натрий. Жауабы С4H10 плюс 2 натрий хлор. Бұны біз теңестіріп өтеміз. Реакцияда суретте көріп тұрғаныңыздай теңескен. Бізде бутан шығады.
нәтижесінде және хлорид натрия шығады екен. Түсінікті, келесі есепке мән беріңіздер. Этанның 15 грамм хлорлағанда 29,3 грамм хлоретан алынды. Бұл алынған өнім 300-де қанша пайызын құрайтын есептеңіз. Ең алдымен реакциясын жазып өтейік. С2H6 плюс хлор 2 реакцияда түзіледі. С2H5 хлор және H хлор. Енді осы реакцияға С2H5 хлор алынған өнім хлоретан. Міне хлоретан бізде 29,03 грамм болып тұр. Осыны төбесіне жазамыз. 29,03 грамм. Астында оның малярлық массасы болады. 64,5. Енді бізге С2H6-ны табу керек қой. Оның төбесіне X қоямыз. Мынаның малярлық массасы 30-ға тең. Осы жерде біз X-ті тауып алуымыз керек. X бізде тең болады. 29,03-ті көбейтеміз 30-ға, бөлеміз 64,5-ге тең болады. 13,5 грамм. Демек, С2H6-да 13,5 грамм қолданылған екен. Енді осыны қанша пайыз екен анықтау керек. Ол үшін 13,5 граммды біз X деп аламыз. Ал жалпы берілген 15 грамм, 15 граммды 100% деп аламыз. Осы жерде X тең болады. 13,5-ті 100-ге көбейтіп, 15-ге бөлсе 30% болады екен. Сонда пропорция шығаруды білеміз деп ойлаймын. 10-шы сыныпқа бұл өте оңай есеп. Ал келесі сұраққа назар аударайық. Циклоалкандар химиялық қасиетіне байланысты қандай реакцияларға түсе алады? Мен сіздерге сарымен белгілеп кеттім. Циклоалкандар алкан секілді жану, қосылу реакцияларына түсе алады, орын басу, дегидрлеу реакциясына түсе алады екен. Келесі циклопентанның жану реакциясын жазып, барлық коэффициент қосындысын мәнін табыңыз. Сіздерге жану реакциясын жазып өттім. С5H10 міндетті түрде O2 қосамыз. Нәтижесінде SO2H2O бөлініп шығады. Оны мен теңестіріп кеттім. Алдында коэффициенттер қойылған. Енді осының суммасын табу керек. 2 міне плюс 15. Алдында коэффициенттердің суммасын жазасыздар. 10 және 10. 17, 20, 30, 7-ге тең екен. Болды. Осымен біздің бүгінгі 10-шы сыныпқа арналған бұжыбымызды аяқтады. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз қалса, міндетті түрде комментария жазып өтіңіз. Түсіндіріп кетуге әрине тырысамыз. Сіздермен бірге болған химия онлайн арнасы. Қош, сау болыңыздар.